Сәлем достар, бүгін біз үй жағдайында пайдалы сусын смузиді бірге дайындайтын боламыз. Ең алдымен бізге киви, банан, сүт және бал қажет болады. Осы заттардан блендердің көмегімен біз смузи дайындайтын боламыз. Жалпы бұл смузиді кей адамдар артық салмақтан арылу үшін де ішіп жатады, яғни бұл смузидің пайдасы өте мол адамның денсаулығына. Жалпы смузиді сатып алғаннан көрі үй жағдайында дайындаған пайдалырақ болады. Өйткені сатып алған смузидің құрамын сіз білмейсіз, оған қантты көп мөлшерде қосуы мүмкін. Сондықтан да үй жағдайында жасағаныңыз жөн болады. Өйткені сіз оның құрамын кез келген жеміс-жидектерден өзгерте аласыз. Яғни йогурттан жасауға болады, айраннан немесе судан, тіпті сүт қосып та құрамын өзгерте аласыздар. Міне біздің үй жағдайындағы смузиіміз дайын болды. Сізде үй жағдайында жасап көрсеңіз болады. Жалпы сатып алғаннан көрі үй жағдайында жасаған өте пайдалы. Бұл менің емес, диетологтардың зерттеуі бойынша анықталған ақпарат.